Жолдың сапасы мен оның қауіпсіздігін қамтамасыз ету басты назарда. Бұл бағытта Түркістан қалалық жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлімі мен облыстық полиция департаментінің қызметкерлері бірлескен рейдтік шараға кірісті. Кезекті тексеру бақылау жұмыстары Ясы тұрғын алабында жалғасты. Рейдтік шара кезінде елді мекен аумағында сарқында су жүйесін жүргізіп жатқан мердігерлерден бірқатар кемшіліктер анықталды. Яғни 3 сай жауапкершілігі шектеулі серіктестігі асфальт жабындысын бұзып, жол қауіпсіздігін қамтамасыз етуге және қоғамдық көліктердің жүруіне кері әсерін тигізген. Сонымен қатар құрылыс барысында асфальт жабындысы бар жолдарда көлденеңінен қазуы қоғамдық көліктердің бекітілген жүру сызбасынан ауытқуына себеп болған. Соның салдарынан қоғамдық көліктердің ара қашықтық уақыты ұзарып, жолаушыларға қиындықтар туындауда. Іс-шараның нәтижесінде кемшіліктерге жол берген мердігер 3 сай жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне әкімшілік хаттама толтырылып, бұзылған асфальт жабындысын қайта қалыпқа келтіруге нақты мерзім көрсетіп, ұйғарым берілді. На жол ар жақтан до конца бұрылады. Одан кейін сол көшемен до конца бар, Бабектің моншасымен оңға кеп, сонымен 24-ші мектепке барамыз. Қазір кедергінің салдарынан сіздер айналып отырсыз. Иә. Айналып жүр ғой ар жақтың адамдары, айтып отыр ғой, нағып жүрсіңдер деп. Жабық қой жол. Келмей жатыр дейді ар жақтағылар. Мемлекеттік мекемелерді ескерту тиіс, себебі мына жерде басты жол. Қоғамдық көлік жүреді біріншіден. Қоғамдық көлікке қазір сырып беріп жатырсыз. Одан басқа осы жердің тұрғындары бар ғой, шыға алмай жүрген. Олар айтады ертең жалып сетеді олар. Сол кезде сізге мемлекеттік мүдделі или халықтың өзі келіп сұраған кезде сіз айтуыңыз керек. Біз осы бойынша телевидениеге 3 күн бұрын хабарлама бердік. Әкімшіліктен мынандай келісім алдық. Полициядан мынандай келісім алдық. Міне схемамызды көрсетуіңіз керек. Сол кезде сіздікі ресми түрде мынауыңыз бекітілген болады. Сізде бір знағыңыз жоқ, жол белгіңіз жоқ. Біріншіден, екіншіден жол қазып отырған ешқандай рұқсатыңыз жоқ. Бұның бәрі нарушение. Мысалы, қалада қазір 50-ден асық фирма жұмыс істеп жатыр. Бәрі сөйтіп жолды қаза берсе не болады? Мен жолдың бастығы. Біз уәкілетті органбыз. Осы жолдың жол қозғалысын қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек. Бізге қазір кеп мына жерде біреу құлап қалса или машина түсіп кетсе бізден сұрайды да. Біз не дейміз? Бізге айтқан жоқ, біз білмейміз дейміз. Ескертеміз. Бүкіл халыққа осы жақтың тұрғыны. Мысалы, қазір маршрут келіп тұр. Жолдың арғы бетінде қанша тұрғын бар? Мектепке баласын алып шығады, жұмысқа шығады. Ол маршрутты күтіп тұрады. Маршрут ол маршрут өтпегеннен кейін, маршрут өтпегеннен кейін ол жұмысына кешігеді. Сонымен қоғамда билікке деген наразылық туындайды өз. Бірақ жаңа мен білмеппін, соны шыны мойындаймын оларға. Жаңағы схемасында письмамен хатпен шығу жаңағы несін. Қазір ше сіз осы қазылған көшелеріміздің бәрінде қазір қазылып қазып жатыр ғой бәрі. Соның бәрін қанша уақытта басына жетіп бересіз? Соған бөлек ұйғарым жасаңыз қазір. Келесі аптаның аяғына дейін бәрі бітеді. Келесі аптаның аяғына дейін жауын шашын түсіп кететін болса, халық солай. Келесі аптаның аяғына дейін болмайды. Оған дейінгі мерзімді сіз бастау керексіз.